облыс әкімі махамбет Досмухамедов көрші елдерде коронавирустық инфекцияның қайта өршуіне байланысты вакцинация және ревакцинация жұмысын күшейтуді тапсырды қытайда коронавирус қайта өршіп бірқатар қалалары карантинге жабылды бұл елдегі ахуалды ушықтыруы мүмкін қазір облысымызда жағдай тұрақты карантин шектеулері біртіндеп жеңілдетіліп халық емін еркін жүр осы жағдайды одан әрі тұрақты ұстаудың жалғыз жолы ол вакциналау ал бұл жұмыстардың жүргізілу қарқыны төмендеуге болады маскалық режим карантиндік шектеулер біртіндеп алынған соң халық босаңсып кетті ауру айтып келмейді өткенді ұмытпауымыз керек біз қай кезде де жинаған тәжірибемізбен инфекциямен күресуге дайын болуымыз қажет махамбет досмұхамедов денсаулық сақтау басқармасының басшысы асқан байдуәлиев қытайда соңғы аптада стелс омикрон коронавирустық инфекциясының жаңа штамының өршуі байқалатынын айтты сол себепті вакциналау қарқынын күшейту қажеттілігін жеткізді сонымен қатар басқарма басшысы бұрын тек жекелеген адамдар санатына ғана рұқсат етілген аталған комернатив вакцинасы енді барлығына тегін әрі қолжетімді екендігін жеткізді оның сөзінше вакцина алатын жалпы контингент 365760 адамды құрайды бүгінде облыс бойынша вакцинаның бірінші компонентін екі мың жүз адам немесе 73 бүтін оннан тоғыз пайыз екінші компонентін 257 168 адам немесе 70 бүтін оннан төрт пайыз алды дейді. Ал 2022 жылдың сәурай жағдайы бойынша ревакциналауға жататын 215766 адам, оның ішінде ревакциналанғаны 25,1% немесе 54237 адам. Облыс бойынша Pfizer Comirnaty вакцинасын алатын 80301 адам болса, бүгінгі күнге вакцинаның бірінші компоненті 7900 26 адамға егілді, немесе 9 бүтін 187 пайыз. Екінші компоненті 6592 адамға егілді, немесе 8 бүтін 10-нан 2 пайыз. Сонда яқы сонға екаптаны салыстыратын болсақ, камернаты екпесінің бір чік компонентін алу көрсеткіші екі бүтін онан үшесе есе өсіп отыр ал екінші компонент бойынша керісінше бір бүтін онан үшесе есе төмендеген деді ол сондай ақ жиында аудандардағы ахуал сұралды аудан әкімдері екпе жұмыстарының төмендеуінің соңғы уақыттағы аурудың тұрақтан тұрақтанғанымен байланыстырады десе де бүгіннен бастап жұмыстарды жандандыратынын айтты жиын соңында облыс әкімі махамбет досмұхаммедов денсаулық сақтау басқармасының басшысы мен қала аудан әкімдеріне вакцина және ревакцина жұмыстарын күшейтуді тапсырды денсаулық сақтау басқармасы атырау қаласы және аудандар әкімдері мана айтқандай вакцина жеткілікті сол вакцинаны ә, пайдаланып При вакцинации жил мастер, когда велал там